Бүгін дүниежүзілік рок-н-ролл күні. Мереке жыл сайын 13 сәуірде атап өтіледі. Бірақ мейрамға негіз болған тарихи оқиға осыдан бір күн бұрын болған. 1954 жылғы 12 сәуірде Билл Хейли қоғам мен дәстүрге қарсы шығып, ақ шекарасынан өтіп, елдер мен құрлықтарға жылдам тараған жаңа музыкалық бағыттың белгісі болған Rock Around the Clock синглын жазды. Қазіргі кезде рок музыкасының рок-н-роллдан бастап грайндкорға дейін көптеген бағыттары бар. 2009 жылы осы күні Семейдегі Шәкәрім атындағы Семей мемлекеттік университетінің жанындағы Шәкәрім тану ғылыми зерттеу орталығының қызметкерлері және жаңа тарихи құжаттама орталығының қызметкерлері бірлесіп Шәкәрім Құдайбердіұлының жаңа фотосуретін тауып алды. Шәкәрім Шыңғыс тауының батыс жанындағы баурайында суретке түскен. Фотосурет мұрағат қызметінің қосымшаларында нөмірі 37-ші болып тіркелген. Бір мың тоғыз жүз екінші жылдың осы күні Санкт-Петербургте электрлік автокөлік деп аталынған троллейбусты сынақтан өткізді. Жаңа көліктің салмағы 820 килограмм болды, ал оның электрлік қондырғылары Барон Шуленбургтың жобасымен дайындалған. Тоқ алмастырушының негізін өнертапқыш Ламбар Жәреннің француздық конструкциясы құрады. Жаңалық ел арасында үйреншіксіз болды. Тек 3 жылдан кейін ғана Мәскеуде троллейбус маршруттары жұмыс жасай бастады. 1748 жылдың осы күні танымал ағылшын өнертапқышы Джозеф Брама дүниеге келді. Ол өзі жасаған құлпташқан адамға 200 гиней сыйын уәде етіп конкурс жариялады. Бірақ 67 жыл бойы құлыпты ешкім аша алмады. Тек бейтаныс механик қана 51 сағаттың ішінде осы жұмбақ құлыптың сырын ашады. Брама аталмыш құлптан басқа гидравликалық қысымды, банкнотты нөмірлейтін машинаны және тағы басқа көптеген пайдалы заттарды ойлап тапты. 1981 жылы осы күні Қазақстан Республикасының дзюдодан ұлттық ерлер құрама командасының бас жаттықтырушысы, қазақ күресінен спорт шебері, дзюдодан, самбодан халықаралық дәрежедегі спорт шебері Асхат Жеткеев дүниеге келді. Ол Астана қаласындағы Астана Батыры жекпе-жек клубының мүшесі болып табылады. Қазіргі қызметінде 2010 жылдан бастап істейді. Талантты спортшы Барыс орденімен марапатталған.